Өскеменде жұмыс жүріп жатқан құрылыс алаңы көрші орналасқан үй тұрғындарының наразылығын тудырды. Ауыр техникалардың дыбысынан әбден мезі болған олар нысан заңсыз салынып жатыр дейді. Себебі ешкім пәтер иелерімен кездесіп келісімін алмаған. Ал әкімдік өкілдері дау тұрғызған орнында құрылыс жүргізуге ешқандай рұқсат берілмегенін айтады. Сонда ол жерде не салынбақ? Мән-жайды әріптесіміз біліп қайтты. Стройка началась 30 декабря. Құрылыс жұмыстары 30-шы желтоқсанда басталды. Техникалары таңғы сағат 6-да келді. Оның дүрсілінен бәріміз шошып ояндық. Мы не знаем даже кто строит. Мұнда не салынатынын біз білмейміз. Тек естуімізше 9 қабатты үй тұрғызылады. Құрылыс жұмыстарының қызу жүргізілуі жақын орналасқан үй тұрғындарының ашуын туғызып отыр. Үйден бірнеше метр қашықтықта жер тереңдетіп қазылған, ал нақты не салынып жатқаны жөнінде жазылған мәлімет жоқ. Қаланың қақ ортасында қолға алынған істі пәтер иелері жұмыс басталғанда бірақ біліпті. Оған дейін алдын ала қоғамдық тыңдау секілді ешқандай шара өтпеген. Нысан күзетшісінің білетіні де аз болып шықты. Потом Бахи перепродал он ее, Баха перепродал вот этому хозяину. Құрылыс жұмысына қатысты тұрғындар әкімдікке де талай барып, хатта жазып қалдырған. Алайда ондағылар бұл шағын ауданда тұрғын үй құрылысы үшін ешқандай рұқсат берілмегенін айтып жауап қатыпты. Наше обращение было направлено в акимат. Первый ответ был, что разрешение на строительство не выдавалось. Ресми жауап көңілдерінен шықпаған тұрғындар кейін бастамашыл топ құрып, жағдайды анықтауға тырысады. Белгілі болғандай, үйге жақын жатқан аумақтың бір бөлігі құрылыс компаниясына тиесілі болған. Алайда ол тәркіленіп, басқаның құзырына өткен. Біздің үйге қарасты жерді жеке сот орындаушысы құрылыс фирмасына берген. Мүмкін электронды сауда арқылы өткен шығар. Біздің білгеніміз осы. Ал тиісті басқарма қызметкерлерінің айтуынша құрылыс алаңындағы жер көп қабатты үй тұрғызу үшін қазылған. Бірақ істі бастағандардың қолында жобаға қатысты қажетті құжаттар жоқ. Сондықтан кәсіпкерлерге айыппұл арқалауға тура келеді. На данном земельном участке исходные данные не получали. Аталған жер теліміне қатысты ешқандай мәлімет алған жоқпыз. Жеке тұлғаға 120 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынды. Егер бір аптаның ішінде төленсе, онда оның жартысын өтеуге болады. Осылайша құрылыс компаниясына 150 мыңнан 300 мың теңгеге дейін айыппұл көзделген. Ал қажетті жобалық құжаттарын дайындаса, онда дау туғызғандар істі жалғастыруы мүмкін екен. Әнуарбек Мырзатайұлы, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24.